25-ші қаңтардан бастап бәріміз грекке айналамыз. Француздық люминете басылымы елде еленгеткен мақаланы осылай атапты. Біздің демократиялық құндылықтарымызды сынға алып, сайлау учаскелерінде гректерге жағдай жасалмағанын айтуға өстер қашанда табылады. Дегенмен 25-ші қаңтар күнгі жағдай басқаша болмақ. Енді грек сайлаушылары кімге дауыс беретінін өздері шешетін болады. Олардың таңдауы истеблишментке, әлде Сиризаның коалициясына түсе ме, өздері біледі. Егер сайлауда бұрыс партия жеңіске жетер болса, қоғамда әлдебір аласапыранның басталып, зорлық, зомбылық пен кедейліктің өршитіні туралы қауесет қазір елдің ішін кезіп жүр. Радикалды солшылдардың коалициясы саналатын Сиризаның жеңіске жету мүмкіндігі әлемді үрейлендіріп отыр. Бүгінде сайлаудың қорытындысын асыға күткендер әбден әлекке түскен. Егер Сириза жеңіске жетсе, жағдайдың нешік боларын дөп басып айту қиын. Ал жолы болмай жеңіліс тапса, бұл азиялық құндылықтар Еуропасының жеңіске жеткенінің көрінісі, деп жазады журналист. Дегенмен Азияға еш байланысы жоқ, бұл сөз заманауи капитализм тенденцияларының демократиялық құндылықтарды тоқыратуға ұшыратқанына қатысты айтылады. Демек, Еуропаның қол жеткізген жетістіктерін жоққа шығарар сәтте алыс емес, деп аяқтайды автор өз мақаласын. Ал Невес Орчард Сайтунг басылымы Петр Порошенконың реформаларды тезірек жүргізу үшін соғысты аяқтауға мүдделі екендігін жазады. Президент аймақтарға бүгінде баса көңіл бөлінгенін, салық саясатына өзгерістер енгізілгенін мәлімдеп отыр. Ал осыған дейін 17 миллиард долларды қалтаға басқан Украинаға тағы да қанша мөлшерде қаражат керек екендігін сұраған журналистке Порошенко нақты жауап қайтара алмады. Халықаралық валюта қоры өкілдері Киевте 29 қаңтарға дейін болады. Осы уақыт ішінде алдағы 2 жылда жүзеге асырылар реформаларға қанша қаржы керек екендігі нақтыланады. Көптеген еуропалық мемлекеттердің борышының мөлшері жан басына шаққандағы кіріспен есептегенде бізден әлдеқайда көп, бірақ бізге берілген уақыт тығыз. Сондықтан алдағы 2 жылда үнемдей білуді үйренуге тура келеді. Біздің қорғаныс саласындағы шығынымыз күніне 100 миллион гривенге жетті, деген Петр Порошенко құқықтық мемлекеттің алар асуы алда екенін жеткізді. Бұл үшін тәуелсіз сот жүйесі құрылып, инвестиция тартуға елдің ішкі жағдайы жақсы болуы керек. Бұл іс қиындықтарға толы болғанымен Украина президенті табандылық танытып отыр. Бетбұрысқа толы кезеңде мемлекеттің бағыт-бағдары айқындалады, деп жазады жапондық Санкей Шимбун газеті. 21-ші ғасырдағы жаһандану мен постмодернизм құбылысын ескерсек, мемлекет пен тәуелсіздік және аумақтық тұтастық мағыналары өздерінің мән-маңызынан айырылғандай әсер қалдырады. Сондықтан егемен елдің мақсат-міндеттерін айқындап алу қажет. Украина дағдарысы оңтүстік Қытай теңізіндегі шиеленіс. Ислам мемлекеті Ұлыбритания мен Испаниядағы автономияны аңсағандардың әрекеті, грек мәселесі, солтүстік және оңтүстік Еуропаның тартысы. Осының барлығы да мемлекеттің әлеуетін емес, әлемдік деңгейде аласапыранға әкеліп соғатын мемлекеттік құрылымдардың әлсіздігін білдіреді. Мақала авторы өз қорқынышын осылай білдіреді. Оның жазуынша, мемлекеттің араласуынсыз шешілетін мәселелер жоқтың қасы. Бірақ бұған қарамастан Біріккен Ұлттар ұйымы да халықаралық немесе үкіметтік емес ұйымдар әлемдік деңгейдегі бейбітшілік пен тұрақтылықтың кепілі бола алмайды. Керісінше, мұның барлығы да тәуелсіз мемлекеттердің арақатынасына байланысты. Адамзат баласы бұл ретте мемлекеттің міндетін атқарар әмбебап жүйені ойлап таба алған жоқ. Сондықтан жаппай тәртіп орнатар мемлекеттік аппараттың маңызын түсінер кез келді, деп аяқтайды басылым. Асылтас өзінің саф тазалығымен бағалы. Коллекционерлердің қояр талабы да осы. Өйткені түрлі минералдық қоспалар бұл тастардың сыртқы түрі мен бағасы және сапасына кері әсер етеді. Смитсониан басылымы Лос-Анджелестік геммолог әрі фотосуретші түсірген асыл тастардың сирек кездесетін суреттерін жариялапты. Алиса өзіне үлкен өзге әлемді қоянның ішінен іздесе, Галилея өзінің жоғалтқанын телескоптан тапты. Ал микроскопқа телмірген фотосуретші Дэнни Санчес өзінің іздегенін шын астынан тапты. 2005 жылы Американың геммологиялық институтының сырттай оқу бөлімінде жұмыс жасаған Санчес студенттерге жіберілер тастарды сұрыптап, тексерусімен айналысқан екен. Бар уақытын микроскопқа сығалаумен өткізген ол өзінің ерекше әлемді ашқанын түсініп былай дейді. Мен бұл сұлулыққа көз алмастан қарай берер едім. Оның геммолог әріптесі Джефф Поста әпенділігі жөнінен Санчестен асып түскен тәрізді. Бірақ бір айырмашылығы, Посттың бұл асыл тастарға қарай-қарай көз үйренген түрі бар.